Жапония Иран мұнайын импорттауды тоқтатпақ деп хабарлайды Asia Nikkei. Бұған Тегераннан шикізат сатып алуды тоқтатпаған компанияларға ақыштың ескерту жасауы себеп болыпты. Осылайша Ираннан мұнай тасуды Жапония қазан айында доғарады. Мұның орнына Сауд Арабиясымен Біріккен Араб Әмірліктерімен байланыс орнатады. Маусым айының соңында ақыш GXTG Holdings Идемитсу Косан бастаған жапондық мұнай дистрибьюторларына Иран мұнай мен конденсатын 4-ші қарашаға дейін тоқтатуды талап ететіні туралы ескерту жіберді, деп жазады Asia Nikkei. Яғни сол күннен бастап Вашингтон Тегеранға салынар санкцияларды күшейтуді жоспарлап отыр. Осыдан кейін Жапон банктері жалма-жан әріптестерін ескертуге кірісті. MUFG банк мұнай жеткізуші серіктестеріне егер үкімет райынан қайтпаса, Иранмен байланысты үзетінін мәлімдеді. Мизуху банкта осындай ұстанымда. Мақала авторының жазуынша, банкпен уағдаластық болмаса, мұнай дистрибьюторлары Иран мұнайын сатып ала алмайды. Өйткені төлем доллар арқылы жасалады. Сондықтан компаниялардың валютаны ірі көлемде өздері сатып алуы немесе қаржы ұйымдарының көмегіне жүгінуіне тура келеді. АКШ пен Қытай арасындағы сауда соғысының салдары әзірге кеме шаруашылығына тие қойған жоқ. CNBC телеарнасына берген сұхбатында Сингапур кеме шаруашылығы қауымдастығының президенті Эсбен Полсон осы индустриядағы жағдай туралы баяндапты. Бүгінде бірнеше кеме шаруашылығы желісінің қызметі қысқарды, бірақ бұған екелдің арасындағы шиеленіс себеп болды деп кесіп айтуға дәлел жеткіліксіз деген Полсонның сөзінше, соя жеткізу ісімен Ақыштан Қытайға темір рудасын тасымалдау қарқыны бәсеңдепті. Сырт көзге елеусіз көрінгенімен мұның да ықпалы бар, дейді мамандар. Әлемдік энергетикаға статистикалық шолу жасаған British Petroleum компаниясының дерегінше, Қытайға экспортталған шикі мұнай көлемі былтыр 7 миллион 700 мың тоннаны құраған. Бұл Ақышқа жеткізілген әлемдік мұнай экспортының жалпы мөлшерінің 17% құрайды. Полсон Азиядағы сауда тасымалының жалпы деңгейі қалыпты екендігін айтады. Куба тарихында алғаш рет мобильді интернет пайда болды деп хабарлайды Рейтер агенттігі. Мақала авторы Сара Марштың жазуынша 3G желісіне ең алдымен мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарының тілшілері қосылыпты. Желілерді дамыту үшін мемлекетке қарасты Итекса телекоммуникациялық компаниясы қолға алған. Жыл соңына дейін мобильді ғаламтор желісімен Куба халқының тең жарымын, яғни 5 миллион адамды қамту жоспарланып отыр. Бірақ Шының жазуынша бұл байланыс желісін қол жетімді деп атау оңай емес. Өйткені 4 гигабайт трафиктің құны $45, ал Кубадағы орташа жалақы небары $30 екен. Былтыр кубалықтардың 5% ғана еш кедергісіз ғаламторды пайдалана алды. Елдің қалған тұрғындары апталық пакетпен берілер локальды желіні қанағат тұтты. Әлемдегі ең биік тауда күл қоқыс тау болып үйіліп жатыр. Эверестке өрмелеген туристердің саны жыл сайын көбейіп келеді. Бүгінде шың басындағы қалдықтардың көлемі жылына 12 тоннаға жеткен, әрі көбейі үстінде. Тек Таймс ресурсының дерегінше 1953 жылдан бері Эверестте 4000-ға тарта еуропалық болыпты. Олардың соңынан сынған құрал жабдықтар, шатырлар мен целлофан пакеттер, өзге де тұрмыстық қалдықтар алған. Шың басынан табылған қоқысты әкелген альпинистерге ақшалай сыйақы беріледі. Бірақ бұл жүйе де тиімсіз. Өйткені шыңға шығу үшін адамдар $100,000 астам қаржы шығындайды. Ал қоқыстың әр килограмына небәрі $100 ғана беріледі, деп жазады автор. Ал Непал билігі командалардан $4,000 көлемінде депозит жинауға кіріскен. Егер топтың әр мүшесі төменге кемінде 8 килограмм қоқыс түсірсе, ақшасы қайтарылады. Осылай бастамадан кейін шыңға Непал жақтан өрмелеген туристер таудан 25 тонна қоқыс пен 15 тонна нәжісті төмен түсірген. Бірақ бұл жоғарыда тау төбе болып үйілген қалдықтардың шағын бөлігі ғана. Тауды тазалау ісіне жергілікті тұрғындар да жұмылдырылыпты.